Астанадан сөйлеп тұрмыз. Армысыздар? 24 кезе тарнасында Астана бағдарламасы. Ел ордамыздың тыныс-тіршілігі жайлы алдағы 5 минуттан. Бұл Астана балабақшаларында 6000-ға жуық орын босайды. Сондай-ақ Астана дарыны шәкірттерінің жетістіктері жөнінде айтатын боламыз. Арқалы ақындардың, алғыр актерлердің, дәулескер күйшілердің басарлары Астана дарында өсіп келеді. Балалардың өнерін бірге тамашалайық. Арнамыздан алыстамаңыздар. Астанада бүгіннен бастап бір ай бойы мектепке дейінгі мекемелерге балаларды қабылдау жүргізіледі. Биыл балабақшаларда 5800 орын босайды. Балаларды қабылдау 2 шілдеге дейін жалғасады. Содан кейін ата-аналарға балабақшаларға бағыттау түбіртектер беріледі. Осы мақсатта нөмірі 61 орта мектеп базасында жұмыс тобы құрылған. Комиссия баланың жасы мен кезегіне қарай күніне 300-ден адамды қабылдайтын болады. Сондай-ақ туындаған барлық сұрақтарға жауапты да сағат 15:00-ден 18:00 аралығында осы комиссиядан алуға болады. Ақынның аты ғалымның хат өлмейді деген дана халқымыз. Күні кеше қазақ поэзиясының падишасы мәңгілік мекеніне аттанған еді. Ол кісінің өлеңдерін оқып, көңілдеріне рухани азық алғандар қаншама. Ал ақынның ақ батасын алған жас дарындар бүгінде республикалық байқауларда топ жарып жүр. Соның бірі Елдос. Оның айтуынша, ақындардың әр өлеңі көңіл көкжиегін кеңейтіп, оқырманмен бүкпесіз сырласады. Жас ақын алып шаһардың тартынысынан шаршағанда ауылды аңсайтын айтады. Осы өлеңінде заманымыздың ақыны Қалқаман Саринде өз бағасын берген көрінеді. Аспаның да қыран болып самғайын, дәстүріңді ұлан болып жалғайын, ару қала Астанада жүрсем де ауыл саған ораламын әрдайым. Ақберен байқауындағы дараталым айтыскер ақындар мүшайрасы қазақтың қасиетті қара домбырасын нақышымен зерделі қара сөзді мәнерімен өрген айтыскер ақын отыра қап шабыт шақырды. Телевизор түсіріп жақсы болды, көңіл бөліп айтыс дейтін саласына. Қазыларда ортаңнан орын алды әділ бола білетін бағасына. Ауылда ата-анамыз қалып еді, тағым қысып отырған баласына. Таңнұрдың тәтті жырын тыңдаңыздар, ақындардың қатысқан парадына. Қарсыластары да мықты болған, алайда сөз қадырын білетін қазылар алқасы шәкірттердің тауын шақпай шабыттарын шалқытып сәттілік тілепті. Ақберен байқауы алғаш рет болып жатқандықтан біз өте қатты қуандық, және де оған айтыс жанрының қосылуы. Айтыс қазақтың енді өшпейтін өлмейтін мұраларының бірі ғой, сондықтан да қазіргі жас ұрпаққа деген тәрбиесі, беретін тәрбиесі өте мол. Бұл айтыс болатын кезде бізге дайындықтары тамаша жүргізді өзіміздің ұстазымыз. Ақындықтың да түрлі бағыты бар, бірақ олардың делебелерін қоздыратын шабыт. Ал сол ақындардың қара өлеңіне жан бітіріп, актерлік қабілетке сүйеніп, тыңдарманға жеткізетін жастар жайлы не дейміз? Жасты болса бас болып, қазақтың асылдары образына еніп, өлең оқыған дарынды үйіп тыңдадық. Ұшқан шыбынның ызын ғана естіледі. Дауыс табиғатпен берілетін, ойыңды айналаға жеткізетін құрал. Ол ешкімге ұқсамайды, музыкалық аспаптай бұрауында келтіре алмайсың. Еліктесең шынайы болмайды. Тәңір сыйы деген осы болса керек. Менің үнімді аңғал-саңғал маубас таулар, ойдан басқа түк бітірмейтін ормандар, тіпті арқасынан қақса асқақтай беретін аспан, өз пайдасының құлы құрбақалар, құдіретіне көз жеткен соң шаттықпен қайталады. Еліміздің ертеңі дарынды білімді ұрпақ. Олай болса, қабілеттеріне сүйеніп, болашақ мамандықтарын да таңдап қойғандарына қалай риза болмайсың? Жай адамдар егерде осы жерде бір сынып тұрған ағашты көрсе, жай қасынан өтіп кетер. Ал егерде актер деген өнер адамы, театр адамы сол сынып тұрған ағаштың қасынан өтетін болса, онда ол осы ағаштың бір жері сынып қалыпты деп оның жан дүниесін түсіне бастайды. Сол сияқты да мен қара өлең оқыған кезде оны жан дүниеммен түсініп оқысам, тыңдарман қауымға, жаңағы тыңдап отырған халықтың жүрегіне жетеді деп ойлаймын. Осымен бағдарламамыз аяқталды. Бізді барлық әлеуметтік желілерден және арна сайтынан таба аласыздар. Жақсы жаңалықтармен жүздескенше.